Hello, my friends. It's your English coach Angela. Today we're going to talk about past perfect tense. Жалпы достар, сіздермен бүгін аяқталған өткен шақ туралы айтатын боламыз. Аяқталған өткен шақ, мысалы, сіздер айтасыздар, иә? Біз келсек, фильм басталып кетіпті. Олар келгенде пицца таусылып кетіпті. Немесе тапсырыс беріп қойыпты деген сияқты сөйлемдерді сіздер ағылшын тілінде past perfect шағымен айтатын боласыздар. Енді past perfect шағының құрылымына келетін болсақ, subject, perfect шақтарына have бізде көмекші етістік болады, яғни past perfect болғандықтан had, past өткен шақ формасы had, және етістіктің үшінші формасы past participle формасы деп айтамыз. Енді мысал келтіретін болсақ, the lesson had started when we arrived. Біз келген кезде фильм басталып кетті. The lesson бізде subject, had started, had бізде көмекші етістік, және started етістіктің үшінші формасын формулаға салдық. Демек, қайсы әрекет бірінші болып тұр? Сабақ бірінші басталып кетті, біз келеміз дегенше. Демек, the lesson had started. Бұл бірінші болған әрекет. Одан кейін біз келдік деген сөз. Енді past perfect шағында болымсыз және сұраулы сөйлемдерді қалай жасаймыз? Болымсыз сөйлем жасаған кезде әдеттегідей басқа шақтарда сөйлем құрастырған секілді көмекші етістіктен кейін not болымсыз сөзін қолданамыз. Мысалы, the lesson бізде subject, had көмекші етістік, had not, hadn't started when we arrived. Біз келсек, әлі сабақ басталмаған екен деген сөйлем. Енді тура осы сөйлемді қалай сұраулы сөйлемге айналдырамыз? Had'ті сөйлем алдына шығарамыз. The lesson had started. Яғни had'ті сөйлем алдына шығарамыз. Had the lesson started? Сабақ басталып кетіпті ме? When we arrived? When you arrived? Сіздер келген кезде сабақ басталып кетіпті ме? Жауап берген кезде yes, it had, немесе no, it hadn't. Жалпы алғанда сұрақты біз қандай көмекші етістікпен қоямыз? Жауап берген кезде тура сондай көмекші етістікті қолдануымыз керек. Окей. Жалпы past perfect шағы туралы осы. Яғни past perfect шағы бір іс-әрекеттің алдында болған іс-әрекетті баяндайды екен. Өткен шақта болған іс-әрекетті баяндайды екен. Бүгінгі тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Егер сіздерге осы видео ұнаған болса, яғни пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.